Отандық тауар өндірушілер ірі кәсіпорындармен және ұлттық компаниялармен ұзақ мерзімді келісім шарттар жасасып, меморандумға қол қоятын болды. Бұл отандық өнімді өткізуді қамтамасыз ету үшін жасалады. Дағдарысқа қарсы жедел шарттардың негізгі бағыттары осындай. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарламаларға енген инфрақұрылым құрылысында отандық материалдар пайдалануы тиіс. Шағын және орта бизнесте де қолдаудан шет қалған жоқ. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында өңірлерге 7 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінеді. Бұл айналым қоржынын толықтыру үшін несе бойынша сыйақы мөлшерлемелерін субсидиялауға жұмсалады. Сондай-ақ 2016 жылы инвестициялық кредиттерді субсидиялауға және кепілдендіруге де 7 миллиард теңге қосымша қаржы қаралған. Мұндай шаралар экономикаға 202 миллиард теңге несие тартуға, өнім өндіру көлемін 418 миллиард теңгеге ұлғайтуға, 15 мыңнан астам жұмыс орнын сақтауға және жаңадан жасақтауға бюджетке 50 миллиард теңгелік салық түсімдерін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді.